Елге оралсақ, Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының 7-20-25 бағыты бойынша өтінім беру аяқталды. Несиелік тұрғын үйлерге құжаттар 11 мен 15 сәуір аралығында қабылданып, 11 мыңнан астам үміткерден өтініш түскен. Әзірге құжаттар базалық сүзгіден өтіп жатыр. 10 күннің ішінде бағдарлама талаптарына сәйкес азаматтардың тізімі белгілі болмақ. 5 күннің ішінде баспанаға 11919 азаматтан өтініш түскен, оның ішінде бір бөлмелі пәтерге 3324, екі бөлмеліге 4592 және үш бөлмелі баспанаға 4003 өтінім берілген. Енді 10 жұмыс күннің ішінде Шымкент баспана KZ сайтына келіп түскен құжаттар базалық сүзгіден өтеді. Айталық атында жылжымайтын мүлігі бар азаматтар автоматты түрде тізімнен шығарылады. Қазір 11000-нан астам өтінім келіп түсті. Біз тек қана құжаттары түгел емес азаматтарды алып тастаймыз. Сонымен қатар атында тұрғын үй тіркелгендерді де алып тастаймыз. Қалғандарды критерия бойынша бірінші өтінім тапсырғандар. Солар жаңағыдай бойынша автоматты түрде өзі распределять етеді база. 1008 пәтер осы бағдарламамен, соның 900-і қазір дайын болды. Біз қазір ойнаттық. Базасын көрсеттік, қалған 108-і шілде тамыз айларында аяқталады құрылысы. Мөлшерлеме 7%, ең төменгі жарына кемінде 20%, мерзімі 25 жылға дейін. Әрбір азамат төлем қабілетін растау кезінде банк талабы бойынша қажетті құжаттарды ұсынуы тиіс. Егер үміткер кірісін растай алмаса, онда келесі өтініш берушілердің алдын ала тізімдерінен іріктеу жүргізіледі. Демек құжатты кім бірінші тапсырған болса, соның үйлі болуға мүмкіндігі мол деген сөз. 8 банк айқындалған, Центркредит, Еуразиялық банк, РБК, Қазақ халқы банкі, Форте банк, Сбербанк, Алтын банк және банк Freedom Finance банкілеріне осы жаңағыдай направлениемен барады да, өзінің платежеспособностьтерін сол жерде дәлелдейді. Яғни жаңағыдай дәлелдеп бере алмайтын болатын болса, олар келеді, олардан кейінгі очередьте тұрған адам жаңағыдай келесі направление сол адамды. Қазір несиелік тұрғын үйлерге үміткерлердің арызы сайт арқылы автоматты түрде қарау жұмыстары жүріп жатыр. Аталған бағыт бойынша берілетін баспананың әр шаршы метрі 180 мың теңгеден. Бұл қазіргі нарықтағы ең тиімді баға. Индустрия және, айту керек, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі 7-20-25 бағдарламасын ұзартуды ұсынды. Министр Қайырбек Өскенбаевтың айтуынша, бүгінде халық та, банктер де бағдарламаның жалғасқанын қолдап отыр. Бірақ қандай шешім болатыны әзірге белгісіз. Гүлсінат Қалмырзағызы, Рулан Нұрстемов, Бақыт Байларов, жаңалықтар.